кеш жарық эфирде қорытынды жаңалықтар студияда жадыра медетпек және алдымен аңдатпа. Талдықорған қаласының дамуы өңір басшысының басты назарында. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов бастаған топ шаһарда атқарылып жатқан жұмыстардың жай жапсарын біліп қайтты. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен мемлекеттік өтемақы алуға асығыңыз. Бүгінде облысымыздағы 22 мыңдай азаматтың 3,5 мыңы ғана қосымша келісімшартқа қол қойған. Мүмкіндігі шектелсе де өнерлері шексіз жандар, дарынды балалар облыстық жұлдызай байқауында бақ сынады. Енді осы және өзге де ақпараттар толығырақ. Талдықорғанның көркі заманға сай әрі атына лайық болуы керек. Ол үшін құрылыс жұмыстарында аса мұқияттылық, қаланы көгалдандыру, абаттандыру ісінде тиянақтылық керек. Бүгін Жетісудың бас қаласын бастан аяқ аралап шыққан облыс әкімі осылай деді. Қала басшылығы мен өзге де жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар берді. Тілшіміз тыңдайық. Әуежай қаланың келбеті. Қонақтардың Талдықорған жайлы әсері дәл осы жерден қалыптасады. Аэровокзалға осыдан 13 жыл бұрын реконструкция жасалған. Енді ол толық жаңармақ. Бұл ретте жұмыстар наурыздың соңында басталып кеткен. Нысан еденінен сыртқы келбетіне дейін өзгереді. Жұмыс маусымның 10-да аяқталуы керек. Сондай-ақ әуежайға тиесілі аумақта жөндеуден өтеді. Қазіргі кезде негізгі бекет жанынан VIP-зал құрылысы жүріп жатыр. Облыс әкімі жұмыстарға барынша мұқият болу керектігін атап өтті. Бұл жерде барлық инженерлік коммуникациялық жұмыстардың бәрі ауыстырылады. Сосын кейін барып витраждар, сыртында тұрған витраждың бәрі жақсы бүгінгі күннің талабына сай витраждарға ауыстырылады. Қазір стенасында тұрған, фасадта тұрған алюкабандтың бәрі рок панель деген материалға ауыстырылады. Ол базальттан істелінген, жанбайтын, суға төзімді, сондай жақсы материал. Әуежаймен қаланы байланыстыратын жолдың жаңартылғанына көп болған жоқ. Алайда жол ортасындағы жасыл жолақ қараусыз қалып барады. Еккен көшеттер сынған, ал көгалды арамшөп басып кеткен. Зеленый траву должны косить. И должны ходить вот это. Каждый вот этот куст должны подсыпал, удобрение дал, обрезал, не на траву скосил. И вот так вот. Что толку все? Нет, хозяев нет. Сондай-ақ үлкен жолдың бойында ағаштардың арасында құрылыс қалдықтары қалған. Бәрін ретке келдіру керек деді облыс әкімі. Қаланың шығыс кіреберісінде салынып жатқан сквер құрылысы да назарда. Мұнда жұмыстар мамырдың ортасында аяқталмақ. Қазір қойлар ескерткіштің іргетасы салынып, қоршау мен жарықтандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өңір басшысы олардың да бір қатарына түзетулер енгізді. Ладно, когда закончится? 15 мая. 15 мая я приеду, 9-шы алаңдағы жанармай құю бекеті маңындағы ашық алаңқай талайдан бері бос жатыр. Не шөп шықпайды, не ағаш егілмейді. Егілген бір түп шыршаның сиқы мынау. Облыс әкімі бұл жерді қалалық меншікке алып, абаттандыруды тапсырды. Сядьте по нему отдельно эскиз сделать. Это градообразующий узел. Вот здесь должен быть обязательно вот это место, угол должен быть уже обозначен. Четко ясно, что здесь будет. Көгалдағы хоккей алаң алдындағы тынығушыларға арналған орынның да құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Баталып бастаған топ бұл жерде шолып шықты. Топ қала шығысындағы индустриалды аймақтағы атқарылып жатқан жұмыстармен де танысты. Жалпы ауданы 600 гектарға жуықтайтын өндірістік аймақтың бірінші кезекте 120 гектар тапсырылмақ. Оның инфрақұрылымы үшін 3 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Яғни 15 шақырымға су құбыры, 14 шақырымға кәріз жүйесі, 12 шақырым автожол, 5 шақырымнан астам теміржол салыну керек. Жалпы облыста бұндай 5 индустриалдық аймақ бар. Тәжірибе көрсеткендей, ол толық жұмыс істегенде өңір экономикасына жаңа серпін береді дейді облыс әкімі. Нам необходимо, как глава государства сказал, привлекать инвестиции. Елбасы айтқандай, бізге инвесторлар тартып, өндіріс ашып, жұмыс орындарын құруымыз керек. Ал инвестор тарту үшін оған жағдай жасауымыз керек. Міне, биыл біз индустриалды аймақтың алғашқы кезеңін, яғни 120 гектарын іске қосамыз. Келген инвесторларға инженерлік жүйелер жүргізілген тептегі жерді ұсынамыз. Менің ойымша, бұл жерде 20-30 кәсіпорын ашылып, жұмыс істесе Талдықорғанның, жалпы Алматы облысының экономикасы өрге басар еді. Қаншама азамат тұрақты табыста бар еді. Қазір осы бағытта жүйелі жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Қараталдың төменгі жағалауы да жарықтандырылады. Мұнда спортпен айналысам деушілерге тротуар салынып, арнайы жаттығу қондырғылар орнатылған.
Жоғарғы жағалау, яғни Жансүгіров көшесінен Қараталды өрлей, 1,5 шақырымға созылған тынығу орында жұмыстар аяқталуға жақын. Енді асфальт төселіп, көгал себіліп, көз тартар ескерткіш мүсіндер қойылатын болады. Қуанышты жаңалықтың бірі, енді қалалық жағажай да жаңармақ. Әзірге жоба қағаз жүзінде. Жұмыстар жуығарада басталады. Облыс басшысы қаржыны сырап қылмай, тынығушыларға барынша жағдай жасау керектігін атап өтті. Жағажайға қарсы, яғни Тәуелсіздік көшесінің келесі бетіндегі шағын сквер жуырда ғана жаңаланған. Алайда қазіргі келбеті адам шошырлық. Көгал себілмеген, көшет отырғызылмаған. Қала берді көлік кіріп, жап-жақсы орынның берекесін қашырып жіберген. Сондай-ақ шағын ауданның ішіндегі жолдағы шұқырларда қараталдың сәнін қашырып тұр. Облыс әкімі аталған кемшіліктерді жоюға 10 күн мұрсат берді. Соңынан арнайы есеп алатынын ескертті. В течение 10 дней лично сам отвечаешь. И ты ЖКХ отвечаешь за город. Вот внесете мне предложение службу по эксплуатации парков, скверов города Талдыкурган. Так же нельзя. Мы такую красоту сделали. Никто не смотрит. Слушай. Сейчас кто что хочет, то ездит. Кто что хочет, там делает. Слушай, бетон вместе с грунтом лежит. Подрядчик, он свое дело делает. Он сделает, заактирует, сдаст тебе, уйдет. Потом должна быть эксплуатация, содержание должно быть. Данияр Болысбекұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Сарқанда мал төлдету науқаны сәтті өтіп жатыр. Ауданда 107 мыңнан аса ұсақ мал бар. Бүгінге 45% төлдеді, өлім жітім жоқ. Атап өтерлігі, биыл бар шаруашылықтар төлді табиғи күйікпен алды. Ал алдағы күз ауданда жасанды жүйеге қайта көшпек. Мал сапасын көтеру үшін Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен 40 мың бас саулықты қолдан ұрықтандыруға келісім жасалып отыр. Сарқанда сақман қызып тұр, сай саласы толған қозылақ, қыс-қыспады көктемде көмектесіп тұр. Мал қоңды, іс оңды, шопандар шамамен жүзіне 105-тен төл алып жатыр. Қой семіз болса, төл егіз болады дейді қазақ. Биыл Сарқан ауданында ұсақ малдың егіз туып жатқаны көп көрінеді. Әйтсе де, арық сөйлеп семіз шыққанды қалайтын шопандар қауымы бұл туралы әзірге мәліметті жасырып отыр. Естуімізше, бұл қолда бар саулықтың 5%-на барабар көрінеді. Алыңыздар аға. Ауданда 80-ден аса мал мамандары бар. Аяқтанған төлді сыпыра сырғалап жатыр. Биылдыққа ұсақ малға деп 50 мың сырға бөлінгентін, жетпейтін түрі бар. Еңбегі жанған шопандар риза. Биыл қыс жылы болды. Жайлы болды малшыларға. Жемшөп бар жеткілікті. Көктем ерте шығып мал жайылымда жатыр. Көкке тойынып өз төлін өз жарытып жатыр. Бәрі жақсы. Текебаев шаруа қожалығы сақманды сәтті аяқтағандардың бірі. Елден ерте қошқар жіберіп, ерте төлдету жылдағы дәстүрлері. Ерекшелігі де бар. Тек Еділбай тұқымды құйрықты қазақы қойды көбейтіп жатыр. Бүгінге 300 басқа жетті. Шаруа қожалығын құрғалы әртүрлі мал асырадым. Жылқы да асырадым, сиыр да асырадым, ірі қарасын қойды. Соның бәрінен жылқы мен ірі қараға жер кең керек, жайылым кең керек. Ондай жайылым бізде адыгөн сияқты жайылым жоқ. Сондықтан қой тиімді де деп өзім ойланып осы қойға көңіл бұрдым. Қойымыз Еділбай тұқымы. Ол енді қыста қысқа төзімді, төлі аса көп қарағанды қажет етпейді. Сондай мықты боп туатты, қосы еріп жүре береді. Аудан ветеринарларында да тыным жоқ. Ауыл-ауылды аралап, бар малдан қан сынамаларын жинауда. Өткен жылдар сырттан мал көп алынып, бұрт-сүлі зәуре қылған. Залалын заманауи әдіс тәсілдермен жойған еді. Қазір малға бақылау қатаң. Тиісінше жұқпалы аурулар жоқтың қасы. Ветеринария мамандарымен, жаңағы сест мамандарымен, медициналық мамандармен қосылып, барлық қыстарды аралап шықтық. Қазіргі жағдай жақсы. Бұрт-сүлі ауруының алдын алу үшін қан сынамаларын алынып жатыр. Ірі қарадан 8700 бас алынды. Ұсақ малдан 17500 бастан алынды. Енді қазіргі уақытта оң нәтиже көрсеткен мал жоқ. Бруцеллез болмауын сарқандық адам дәрігерлерде жіті бақылап отыр. Алдын алу үшін 302 сақманшы мен шопандарды тізімдеп рентгенге түсіріп алды. Қазір аудан бойынша көктемгі дала жұмыстарына қатысатын 400-ден аса адамды тексеріп жатыр. Жәндіктер мен кеміргіштерден жұғар аурулар өз алдына дала тікенінің де дәрігерлерді тік тұрғызар қаупі бар көрінеді. Енді мына жұмыстар біткеннен кейін жаңағы сол жұмыстарды істеген сақманда істеген адамдар және мына дала жұмысын істеген адамдарды қайтадан тексереміз. Бұл жерде жаңағы бізде бруцеллез, туберкулез және
занозный инфекциялар болады. Пулемия деген андаладан жоғатын. Сондай ауруларды түгел қарып шығымыз керек. Гүлжанат Пақылжанова, Айдос Қалип, Жетсу телеарнасы, Сархан ауданынан. Алматы облысындағы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде салымы бар азаматтар мемлекеттік өтемақы алуға асығар емес. Өңірде банкпен қосымша келісімшарт жасау керек 22 мыңдай азамат болса, қазірге дейін олардың 3,5 мыңы ғана қосымша келісімшартқа қол қойған. Банк қызметкерлері салымшыларды қапы қалмауға шақырып отыр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары өткен 8-ші ақпанда жағымды жаңалықпен қарсы алып еді. Сол күннен бастап банк өтемақы төлеу үшін өтініштерді қабылдауды бастаған болатын. Алғашында бір күннің ішінде мыңдаған азамат қосымша келісімшартқа қол қойып үлгерген. Алайда тұрғындардың бұл белсенділігі бүгінде төмендеп кеткен. Алматы облысындағы салымшылар да бейғамдық танытып отыр. Алматы облысы бойынша 22 мыңнан астам салымшыларға біз өтемақы төлеу керек болатынбыз. Бізге келіп банкке қатысқан адамдардың саны қосымша келісім шарт жасап 3555 қана болып отыр. Бұл өте төмен. Уақыт болса аз қалып отыр қазіргі таңда. Өздеріңіз білесіздер, 1 маусымға дейін ғана өтініш қабылданады. Қосымша келісімшарт жасау арқылы әрбір салымшы шотындағы қаржыға 35% үстеме алады. Өтемақы төлеу жүйесінде шоттағы ақшаға қарамайды. Бастысы былтырғы жылдың 18 тамызына дейін 1000 теңге салсаңыз да мемлекеттің қаржысы беріледі. Ол үшін банкпен екеуара құжат рәсімдеу керек. Арызды банк бөлімшелеріне келіп, немесе электронды үкімет порталында және банктің сайтында онлайн қалдыруға да болады. Кейбіреулер көп ойлауы мүмкін, мына менің көп ақшам тиім болып қалды деп. Ал бұл енді үкіметтің үлкен көмегі мына ол. Мысалы, енді мен түсінігімше қанша жинасам, сонша сол жинаған ақшаның үстіне пайызын аласың. Бұл деген өте жақсы нәрсе. Мен бұны естіген кезде қуана-қуана келдім де, өзім немді келісім шартын баштым. Бұл мүмкіндікті пайдалануға азаматтар өкінішке қарай асығар емес. Республикада 500 мыңдай салымшының тек 110 мыңы ғана қосымша келісімшартқа қол қойған. Өтініштерді қабылдау 31 мамырға дейін жалғасады, яғни 57 күн қалды. Ал келісім жасасқандарға өтемақы екіге бөліп беріледі. Бір жартысы осы жазда, қалғаны келесі жылы салымшылар шотына түседі. Мұхит Тоқтасын, Тимур Байбосынов, Жетісу арнасы. Хабарымызды экономикалық шолушымыз Арайлым Таңатарқызы жалғастырады. Арайлым, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жадыра. Құрметті көрермендер, экономика саласындағы соңғы жаңалықтар мен өзгерістерді бірер секундтардан соң баяндайтын боламын. Арнамыздан алыстамаңыздар. Даму қоры мен екінші деңгейлі банктер Қазақстан Республикасы ұлттық қорынан отандық тауар өндірушілерге деп бөлінген қаражаттың үшінші траншын толық игерді. Бұл туралы қордың баспасөз қызметі хабарлады. Өткен жылы екінші деңгейлі 13 банкке қордан 50 миллиард теңге бөлінген болатын. Қомақты сомаға 347 жобаны жүзеге асыру көзделген. Оның ішінде 12 миллиард 500 миллион теңгенің 109 жобасына айналымдағы қаржыны толықтыру мақсатында қаражат бөлінді. Сондай-ақ банктердің қарауында тағы 18 жоба жатыр. Осылайша бүгінде Қазақстан Республикасы ұлттық қорынан бөлінетін қаражатқа сұраныс өте жоғары болып тұр. Айта кету керек, олардың еліміз үшін қайтарымы мол. Мәселен, бір жыл аралығында 300 мыңнан аса жаңа жұмыс орны ашылды. Ал мемлекеттік бюджет салық нәтижесінде 12 миллиард қалғайды. Ал енді қарқынды жүргізіліп келе жатқан жекешелендіру науқан жайлы айта кетейік. Жекешелендіруден ел бюджетіне 6 миллион 745 мың теңге түсті. 2014-2016 жылдарға арналған сату кестесіне сәйкес сатылымға 673 нысан шығарылған болса, осы уақытқа дейін оның 388-і 300-де саудаға қойылып, 250 нысан сатылды. Яғни 17 республикалық, 120 коммуналдық меншік, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияның 63 холдингтерге тиесілі 50 нысан жеке меншікке өткен. Ал одан республикалық бюджетке 6 миллион 745 мың теңге, облыстық бюджеттерге 3 миллион 600 мың теңгеден астам, холдингтерге 67 миллион 261 мың теңге, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияға 2 миллион 959 мың теңге пайда түскен.
Төл теңгемізге сұраныс күннен күнге артып келеді. Еркін айналмалы валютадағы салым үлесі 5%-ға қысқарды, дейді отандық сарапшылар. Қазір ақша айырбастау пункттерінде ақш долларын алушылар азайып, теңгеге ауыстырушылар көбейген. Нақтырақ айтсақ, теңгеге қатысты мөлшерлеме 10%-дан 14%-ға көтерілген. Ал шетел валютасындағы мөлшерлеме 3%-дан 2%-ға дейін төмендеді. Тиесінше, ұлттық валютадағы салым мөлшері де рекордтық көрсеткішке жетіп отыр. Яғни, бір ай ішінде 8%-ға артты. Бұл дегеніміз теңгенің тұғыры биіктеп келе жатқандығын айғақтайды. Сарапшылар пайымынша жоғарыдағы нәтиже көтерілмесе, төмендеу қаупі әзірге жоқ. Мінекей экономика саласындағы бүгінге бөлсер ақпараттар легі осындай болды. Енді әдеттегідей валюта бағамын таныстырып өтейін. Бүгін шетел валюталары қайта көтерілді. Нақтырақ айта кететін болсақ, ақш долларын сатып алу 342 теңге 1 тиын, сату 346 теңге 1 тиын. Еуран сатып алу 389 теңге 75 тиын, сату 395 теңге 40 тиын. Рубль сатып алу 4 теңге 85 тиын болса, сату 5 теңге 15 тиын болып тұр. Құрметті көрермендер, мен өздеріңізбен келер күнге дейін қоштасамын. Жағымды жаңалықтармен жүздесейік. Жадыра, сөз кезегі. Рахмет арайлым, ал біз жалғастырамыз. Бразилиялықтарды шошқа тұмауы әбігерге салып жатыр, ал Грекиядағы босқындар мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Бразилияда биыл шошқа тұмауынан 71 адам көз жұмған. H1N1 вирусын тағы 500,000-ға жуық тұрғын жұқтырыпты. Қауіпті індеттен көз жұмғандар саны өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есе көп. Марқұмдардың дені Сан-Паулу штатында тіркелген. Сол себепті өңірде жаппай вакцина егу науқаны белгілеген уақыттан бір ай ерте басталды. Ол бірінші кезекте егде жастағы адамдарға, балалар, жүкті әйелдер мен медициналық қызметкерлерге жасалады. Грекия босқындарының алғашқы легі Түркияға қоныс аударды. Олардың дені Ауғанстан, Пакистан және Бангладеш азаматтары. Естеріңізге сала кетсек, бұл шара Брюссель мен Анкара тараптары өзара мигранттар мәселесі жөнінде жасалған келісім болатын. Құжатқа сәйкес 20 наурыздан бастап Еуропаға Түркия арқылы заңсыз барған барлық босқындар Грекияның Лесбос аралдары арқылы кері қарай, яғни Түркия аумағына қайтарылады. Есесіне Анкара сириялық босқындарды Еуропаға жөнелтіледі. Екі жақты алыс-берісте негізгі күш Грекияға түсетін болғандықтан бүкіл Еуропа бұл елге жәрдем бермек. Аргентинада бүгін мұғалімдер жұмыс орындарын тастап, жалпыұлттық ереуілге шықты. Олар еңбек шарттарын жақсартып, жалақыларын көтеруді талап етіп отыр. Ұстаздар уәде етілген 30%-дық үстемені әлі алмағандарын айтып ашынады. Нарыз топ білім беру саласының 1000-нан аса қызметкерін қысқарту туралы шешіміне де келіспейміз, дейді. Бас көтеріп шыққандар биліктен осыдан 9 жыл бұрын көз жұмған әріптестерінің қазасына қатысты тергеу амалдарын жалғастыруды сұрады. 2007 жылы оқытушылардың бірі ереуіл кезінде алған жарақатынан айыға алмай мерт болған еді. Ал Жаңа Зеландияның бұрынғы премьер-министрі Хелен Кларк Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшылығына үміткер ретінде ұсынылды. Естеріңізге сала кетсек, Біріккен ұлттар ұйымының қазіргі бас хатшысы Пан Ги Мун қызметінен 2016 жылдың соңында кетеді. Ал Кларк қазір Біріккен ұлттар ұйымының жанындағы ұйымға қатысушы елдерге даму жөнінен көмек көрсету ұйымын басқарады. 1999-2008 жылдары Жаңа Зеландия үкіметін басқарған Кларк болса, бас хатшысы болу үшін бойында барлық қасиеттің бар екенін айтып, осы лауазым үшін ерлермен тең түсіп таласа алатынын хабарлады. Мадина Берқызы, Жетісу телеарнасы. Жалғастырамыз. Алматы облысы әкімінің гранты негізінде 135 студент өңірге ең қажетті деген мамандықтар бойынша білім алуда. Ол жылда облыс басшысының тапсырмасымен тұрмысы нашар және көп балалы отбасылардың дарынды балаларына бөлінеді. Аймақ дамуына бірінші кезекте керек мамандарды даярлау үшін бұл күнде Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті жүзеге асырып отыр. Оқу орында студенттер 40 мамандық бойынша білім алса, оның 22-сі педагогикалық бағытта. Сонымен қатар университет оқу үрдісіне дуальды білім беру жүйесін сәтті енгізген жоғары оқу орындарының бірі саналады. Яғни оқу процесі тікелей жұмыс беру мекемелерімен жүзеге асырылады. Олардың қатарында 10 студентке грант бөліп отырған «Казэнерджи», «Тас корпорациясы», «Халықбанк» және «Қайнар аккумулятор» зауыты бар. Барлығының мақсаты өздеріне білікті де білімді мамандарды дайындау. Қазіргі таңда Жетісу мемлекеттік университетінде
368 студентіміз мемлекетті грант бойынша оқып жүр. Сонымен қатар әлеуметтік жағдай нашар балалар үшін біздің облыстық әкіміз үлкен көмек жасап отыр. Әкелік қамқорлығын көрсетіп, қазіргі таңда Жетісу мемлекеттік университетте 135 студентіміз осы грант бойынша оқып жүр. Қосымша мемлекет тарапынан да 15 президенттік стипендия бөлініп отыр, 2 арнайы стипендия бөлініп отыр. Тағдыр оларды жарымжан етіп жаратты. Десе де пәк жүректеріне сенім мен үмітті, қуат пен жігерді аямай берген. Бүгінде мүмкіндігі шектеулі болғанымен өнерлері шектеусіз жандардың жұлдызын жандырып жүрген Жұлдызай фестивалінің іріктеу кезеңі Жетісу жерінде осымен 11-ші рет өткізілді. Аймақтық сайысқа 250 бала қатысса, бұл жолғы облыстық сында 74 өнерпаз бақ сынады. Толықтырып тілші тарқатады. 2005 жылы басталған Биай Жұлдызай фестивалі 10 жыл ішінде 36 мыңнан аса баланың талантын шыңдап өнер жолына түсуіне себепкер болған. Бұл фестиваль әдеттегі өнер жарыстарынан ерекше, себебі байқау мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған. Соңғы 2 жылда ауқымы кеңейе түсті. Ұйымдастырудағы басты мақсат еліміздің әр жасөспіріміне нұрлы болашақ сыйлау. Барлық мүмкіншілік жасалып жатыр. Мемлекет тарапынан қаншама бағдарламалар қабылданып жатыр. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзінің айтқанындай, біріншіден балдардың денсаулығына көңіл бөліп, оның оқуына, білім алуына, білікті болуына жоғарғы дәрежеде көңіл бөлініп жатыр. Соның арасында біздің өскелең ұрпақты, соның ішінде балдардың келешегі өте айқын, көлешке решеге молды ойлаймын. Осындай конкурстар жиі болған дұрыс. Ол балаларды ынталандырады, елді, жерді сүйуге, патриот болып тәрбиеленуге жол ашады деп ойлаймын. Шығармашылық фестиваль вокал, хореография және қолөнер номинациялар бойынша өткізілді. Облысымыздың әр ауданынан жиналған өнерпаздар барша жұрты өз өнерлерімен тәнті етті. Бірі есту қабілетінің нашарлығына қарамастан ырғақ ұстап би билесе, енді бірі өзін қолынан бал тамған шебер ретінде танытты. Картина тоғып, ағаштан жасалған қолөнер бұйымдарын көпшілік назарына ұсынды. Көрермен жүрегін жібітіп тамсандыратын әндер де айтылды кеште. Ел үшінші рет қатысып тұрым. Осы үш реттің үшеуінде де бірінші рет ведущий болып тұрмын, жүргізуші. Былтыр жұлдызға қатысқан кезде мен іріктеуден бірінші орын алып, республикадан үшінші орын алғанмын. Мен вокал номинациясында өнер көрсетіп жүрмін. Болашақтағы арманым вокалмен байланысты емес. Арманым мен министр финансы болғым келеді. Жұлдызайдың қатысушыларына бәріне жеңіс тілеймін. Өзімде республикадан бірінші орын алғым келеді, шынымды айтсам. Балалар өнерін тамашалап көру үшін астаналық ұйымдастырушылардың өздері Талдықорғанға келіп, Әділ қазылар алқасына мүшелік етті. Жалпы жыл сайын деңгейі өсіп келе жатқан фестивальға тұңғыш президент мұражайы мен ұлттық олимпиада комитет серіктес болып қосылған. Осы ретте балалардың үздік қолөнер жұмыстары мұражай көрмесіне қойылуы мүмкін. Сонымен қатар дарындарды танымал паралимпиадашылармен де кездестіру жоспарда бар, дейді ұйымдастырушылар. Осы жылғы фестиваль бала өмірдің гүлі тақырып аясында өткізіліп жатыр. Талдықорған қаласындағы біріншіліктеу кезеңі бітті. Барлығы 74 қатысушы болды. Олардың ішінен 12 жұлдызайлықты біз Астанада болатын республикалық іріктеу кезеңіне алып кетеміз. Осы жылы олар Көкшетаудағы Балдаурен балалар лагеріне барады. Ол жақта өнерпаздарымыз демалады және қазақ эстрадасының жұлдыздарынан кәсіби сабақ алатын болады. Бұл күні өнер көрсеткен әр өнерпаз құралақан қайтқан жоқ. Ән айтып бибелегендердің әр қайсы 70 мың теңге көлемінде сыйақы алса, қолөнершілерге 20 мың теңгеден берілді. Сондай ақ планшеттерге ие болды. Енді республикалық сайыс 20 сәуір күні өтеді. Ал 1 маусым балалар күніне орай жеңімпаздардың гала-концерті ұйымдастырылмақ. Онда Асыл бала қауымдастығының қамқорлығы аясында Бала Түрк Вижн, Таңшолпан және Жұлдызай фестивальдарының лауреаттары бір сахнада кездесіп өнер көрсетеді. Аяулым Бақытқызы, Қайрат Қастырғанов, Жетісу телеарнасы. Қарағандыда робототехника жақсы дамып келеді, ал Жамбыл облысында лаңкестік оқиға болуы мүмкін деген жалған хабарлама жіберушілер көбейді. Республикадағы маңызды деген оқиғалармен тілші таныстырады.
Қарағандыда Роболенд 2016 халықаралық роботтар фестивалі өтті. Оған Қазақстанның барлық аймағынан 213 команда және Ресей мен Сербия елдерінің өкілдері қатысты. 400-ге жуық оқушының өнертабысын облыс әкімі келіп тамашалады. Қатысушылар 13 аталым бойынша сайысқа түсті. Роботтар қондырылған гаджеттер мен оған жүктелген бағдарламалар және орындайтын жұмыстарының күрделілігіне қарай бағаланады. Жалпы соңғы 3 жылда кенді өлкеде робот техника жақсы дамып келеді. Қазірдің өзінде 30-дан астам арнайы клубтар жұмыс істейді. Бірақ құлтемірді жасауға қыруар қаржы керек. Сондықтан мектептер мен клубтар мемлекет қолдауына зәру дейді осы істің басы қасындағылар. Жамбыл облысында тәртіп сақшыларына ланкестік оқиға болуы мүмкін деген жалған хабарлама жіберушілер жиілеп кетті. Жыл басынан бері осындай 3 оқиға тіркелген. Мәселен, Таразда жуырда белгісіз біреу полицияның кезекші бөліміне тектұрмас кесенесінің жанындағы көпірде жарылғыш зат қойылды деген ақпарат берген. Бірақ бұл дерек расталған жоқ. Жедел іздестіру нәтижесінде күдікті ұсталды. Ол 30 жастағы шамасындағы қала тұрғыны болып шықты. Осы әрекеті үшін ол 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Прокурорлардың айтуынша, мұндай әрекет заңмен қудаланып, жауапқа тартылатынын кейбір азаматтар біле білмейді. Сондықтан түсіндіру жұмыстарын күшейту үшін арнайы мамандар жұмылдырылған. Елбасы ұсынған 100 нақты қадам ұлт жоспарында ұлт саулығы да назардан тыс қалмады. Оның ішінде жекеменшік медициналарды дамыту, медициналық мекемелерге корпоративті басқаруды енгізу және қызмет сапасын көрсету сынды маңызды мәселелер айтылды. Осы орайда Ақтөбе облысында 14 жекеменшік клиника халыққа қызмет көрсетеді. Алдағы 2 жылда тағы бірнеше мекеме пайдалануға берілмек. Жеке клиникада өткен жылы 900 операция жасалған, айына 18 мың дәрігерлік қызмет көрсетіледі. Заманауи технологиямен жабдықталған мекеме мемлекеттік тапсырыс бойынша да сырқаттарды қабылдайды. Әсіресе көз ауруларын емдеу ниеттері көп. Мұндағы соңғы үлгіде компьютерлік томография қондырғысы теңдессіз дейді дәрігерлер. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі төтенше жағдай комитеті хабарлайды. Елдегі су тасу қаупі бар аймақтардың алдын алу және құтқаруға бағытталған жұмыстар Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі төтенше жағдай комитеті жергілікті атқару органдары мен жұмылдырылған ұйымдар көмегімен жүргізіліп жатыр. Бүгінде Ақмола, Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстарында 23 мың метрлік уақытша бөгет тұрғызылып, Ақмола, Ақтөбе, Қарағанды және солтүстік Қазақстан облыстарында құм салынған 79 мың дана қап төселді. Ақмола, Ақтөбе, Қарағанды, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарында 328 мың текше метр су сыртқа айдалды. Су тасқынына қарсы іс-шараларға байланысты 116 су айдау қондырғысы мен 19 жүзу құралы, 2332 адам, 570 техника жұмылдырылған. Ел жаңалықтары ғаламтор ақпараттармен дайындалды. Аялым Сансызбаева, Жетісу арнасы. Сонымен қатар еліміздегі басқа да су тасу қаупі бар аймақтарда алдын алу және құтқаруға арналған сақтық шаралары жүріп жатыр. Өңірлердің күштік құрылымдары да бір-біріне көмек қолын созуда. Мәселен, бүгін Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің құтқару топтары Шығыс Қазақстан облысына аттанды. Онда олар апаттық құтқару және басқа да шұғыл жұмыстар жүргізбек. Осы ретте Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитеті төрағасының үкіміне сәйкес Талдықорғаннан өрт сөндіру авариялық құтқару жұмыстары қызметі және жедел құтқару жасағынан құралған 50 адам, 8 техника бірлігі мен 4 үрлемелі қайық жөнелтілді. Қазіргі таңда Шығыс Қазақстан облысында су тасқынына байланысты жағдай бір қалыпты. Жаңағы біздің қызметкерлер Шығыс Қазақстан облысында Зерян ауданының су тораптарын, жаңағы өзен көлдерінің су деңгейін бақылау жұмыстарын атқарады. Сонымен қатар халыққа су тасуына байланысты үгіт насихат алдын алу жұмыстарын атқарады. Ал енді спорт тақырыбы. Сәуір айының 22-сі күні Талдықорғанда Қазақ күрестен Жетісу бөрісі облыстық түйе балуандар сайысы өтеді. Бұл бәсеке ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерекесіне арналып отыр. Оған Алматы облысындағы барлық аудан қалаларда іріктеу жарыстары ұйымдастырылып жатыр. Сәуірдің 8-і күні Талдықорған бөрісі анықталады. Қазір бұл атаққа үміткер спортшылар дайындықтарын жүргізіп, шеберліктерін сынап жатыр. Биыл Талдықорған бөрісі атағына 30-ға жуық үміткер тіркелді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 есеге артқан. Оның себебі Қазақ күресіне деген мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдаудың арқасы дейді спорт саласының мамандары. Алдағы жарысқа қатысушылар қатарында әлем чемпиондары мен Азия біріншілігінің жеңімпаздары және жүлдегерлері бар. Сонымен қатар төл өнерімізден бөлек самбо және дзюдодан халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері де бағын сынап көрмек. Тіркелген балуандардың ішінде атап өтсек, Қазақ күресінен Алматы облысының
ең алғашқы әлем чемпионы, әлем жеңімпазы Каркатеп Тоқтар қатысады, халықаралық дәрежелі спорт шебері самбо күресі, дзюдо күресінен спорт шебері Дүйсенбаев Жәнібек қатысады. Одан кейін айта кетсек, джиу-джитсудан әлем чемпиондары Аккотов Болат қатысады, Есенеев Қуандық қатысады. Талдықорған бөрісі түйе палуандар сайысында 85 келі салмақтан жоғары болатын спортшылар ғана өнер көрсететін болмақ. Бұл тізімде Эльдар Мұқанов та бар. Лақабаты бөрі деп танылған саңлақ өткен жылы ел біріншілігінде күміс медальға ие болған еді. Биыл да бабында. Басты мақсат айтулы турнирде топ жару. Спорт түрімен 10 жылдан астам уақытында заниматься етіп жүрмін. Осы Қазақстан барысының іріктеу жолдамасында мен былтыр 3-ші орынға таласып ұтылып қалған болатынмын. Енді биыл сол есемді қайтарсам ба деген ойда өзім бабымды реттеп, бапта жүрмін деп. Әр балуанға әртүрлі айла тәсілдер қоясың. Салмақ ауыр болғанымен енді оларға да бір жеке тәсіл жасап, олармен қатты күш салмай шаршатуға тырысамыз. Балуандарға білікті бапкер Ерлан Иманғалиев жаттығу барысында қазақ күресі ережесіне кірген өзгерістермен таныстырып, әдіс тәсілдердің қандай жағдайда орындалуы, оған қойылатын ұпай мен ескертулер жайлы түсіндірді. Талдықорған бөрісі атағына үміткерлердің бірі Ерлан Тойбаев. Ол өткен жылғы турнирда болашақ жеңімпаз Жәнібек Дүйсенбаевтан ұтылып финалға шыға алмаған еді. Биыл барымды салам дейді ол. Биылғы дайындығым жақсы. Бабым мен бағым бірге шабатын болса, биыл бас жүлдені жеңіп алам деген ойдамын. Биылғы дайындығым да бәрі жақсы деп ойлаймын. Моральдық психологиялық жағдайым бәрі жақсы деп ойлаймын. Жәнібек деген және Тақтарбек деген екеуі фавориттер болуы мүмкін деп ойлаймын. Былтыр сол Жәнібекке ұтылған болатын. Биыл сол кісіге біраз жұмыстар жасап, өзім қателігімді түзеуге тырысамын. Сәуірдің 8 күні Жастар спорт сарайында Талдықорған бөрісі анықталады. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Қазақстанда мотокросс маусымы басталды. Араға 35 жыл салып, жол таңдамас көліктер арасында ел біріншілігінің алғашқы кезеңі өтті. Талдықорғандағы спорттық шараға республикамыздың 6 облысы мен Ресейдің Челябі, Омбы және Томск аймағынан 60-тан аса әуесқой жүргізуші жиналды. Мотокросстан ел біріншілігінің алғашқы туры Талдықорған қаласы маңындағы Қызылтас аймағында өтті. Былтыр бұл жерде арнайы мотожарысқа арналған тас жол салынған болатын. Алаң негізінен классикалық үлгіге жатады, яғни табиғи ландшафт пен жасанды құрылыстан тұрады. Жоғары жылдамдық пен ойлы қырлы асулардан өту мотоспорттың басты талабы. Бұл жарыста жеңімпаз атану үшін ептілікпен қатар ерік жігер, батылдық қажет. Қазір күні елімізде осы спортқа қызығушылық артып, мотошабандоздардың саны жылдан жылға көбейіп келеді. Көлемі осы бірінші этапты өткізуге лайықталып, ұйымдастырылып отыр. Негізінен салауатты өмір салтын насихаттап, осындай спорт түрлерін елбасының саясатын жүргізіп, осындай мақсатта бүгінгі спортшыларымыз кең ауқымда өзіндерінің бүгінгідей мүмкіншілік жасалып, жақсы нәтижелерге жетуіне бәрік жағдай жасалған. Талдықорғанда соңғы рет осындай жоғары деңгейдегі жарыс 1983 жылы өткен еді. Оған өзімде қатысқан болатынмын. Мотосайысты қайта қолға алып, бұдан былай дәстүрлі түрде өткізбекпіз. Былтыр қала әкімінің жүлдесі үшін сынақ сайысын ұйымдастырдық. Бұл жарыс мотокөлік қозғалтқышының қуаттылығы бойынша 8 топқа бөлінген. Әсіресе ашық деп аталатын бағдарламадағы сайыскерлердің бәсекесі жиналған қауымға ерекше көңіл күй сыйлады. Мотошабандоздар арасында Европа чемпиондары мен Ресей жеңімпаздары бар. Олар да өз өнерлерін ортаға салып, көрерменнің ықыласына бөленді. У нас еще зима, снег. Бізде әлі қыс. Қарайлы қайта қойған жоқ. Біз ертерек мото маусымын бастағанымызға өте қуаныштымыз. Бәсекелестік өте жоғары. Өйткені Қазақстанда бұл спортқа деген ынта күшейіп келеді. Қазақстан біріншілігінің алғашқы кезеңінде Алматы, Талдықорған және Қарағанды, сонымен қатар Ресей спортшылары топ бастады. Жарқын Нұрланұлы, Сыйхат Қасен, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.